Қайырлы күн! Бұл бізде домбыра үйрену сандық ноталар жинағымыз өзіміздің. Де осы кітапты бір көрсетіп өтейін, осыны сұрап жатқандар бар екен. Бізде сырты мынандай, жыртылмайтын, бұл тозбайды, өте жақсы екен осы. И осылай, әйтпесе сыртын басқа түрлерінде істеткен болатынбыз, олар ұнамады. Осылай жақсы екен, ең дұрыс вариант. Міне, бізде ішінде 50 ән күйдің нотасы бар. Міне, барлығы домбыраның құрылысымен, сандық жүйе туралы түсініктемесі, видеосы YouTube каналымызда бар. Міне, шартты белгілері, мысалы, мына жерде бізде күйлердің мына жерінде мына нот, мына барлығы нені білдіреді, соның барлығы осы бізде шартты белгілерінде көрсетілген. Мына жерде, міне, 50 ән күйдің ноталары өте түсінікті, кез келген адам қарап үйрене алады.